Таудай көлікті ұрлап, тәртіп сақшыларынан қашып құтылмақ болған. Облыс орталығында Toyota Land Cruiser-ді қолды қылған ұрлыларды ұстау кәдімгі кинодағыдай қуғынға ұласқан. Екі бау еспенің біреуі құрықталды. Екіншісі іздестіріліп жатыр. Толығырақ келесі бейне материалда. Жүрек жұтқан екеудің қарапайым емес үлкен көлікке көздері түскен. Назарбаев көшесіндегі аулалардың бірінен Toyota Land Cruiser-ді таңдап алып, дабыл жүйесін шулатпай ішке кірген. Өздерінің аккумуляторын тағып, таңғы төртте қаладан шығып кеткен. Таудай темір тұлпарының жоқтығын иесі оянғаннан кейін бірақ байқапты. Көлік күшті күйлі жоқ. Қалай кетті, кім әкетті? Дереу полицияға хабар береді. Здравствуйте. А машину со двора угнали? Когда? Да вот буквально, наверное, часа, наверное. Около одного часа назад? Да, в течение часа, да? Марка машины какая у вас? Toyota Land Cruiser 80. Так, Toyota Land Cruiser? Да. Какого цвета машина? Темно-зеленый. Жедел ақпар тарады. Күдіктілер Боголюбова селосына апаратын трассадан табылды. Артында келе жатқан күміс түсті аудидің бір елі жарамайтыны да байқалған. Тәртіп сақшылары соңдарына түскенімен оларды тоқтату қиынға соққан көрінеді. Манағы ауди жолды кес-кестеп алға қарай өткізбепті. Бұл көлікті кім басқарғаны әлі белгісіз. Toyota Land Cruiser ақыры тоқтатылды. Айдап әкеткен бұрын сотты болған 25 жастағы жігіт. Өзі Есіл ауданындағы Покровка селосының тұрғыны. Отель торвас. Потом приехали и угнали. Как открыли? Сзади замок сломали, залезли, аккумулятор поставили, завели, уехали. Как завели? Ключом. Как ключ откуда? Был у нас. Дубликат сделали? Нет, точно такой же. Куда направлялись? Домой к себе. Куда? Покровку. Ал аудиді тізгіндеген адам қашып құтылып кеткен. Қазір ол іздестіріліп жатыр. По статье 178 Уголовного кодекса Республики Казахстан грабеж. Бұл фактіге қатысты Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 178-ші бабы бойынша іс қозғалды. Құрықталған баукеспенің бұрында мүлік тонап, сотталғандығы анықталып отыр. Ұрланған көлік иесіне қайтарылды. Қазір тергеп-тексеру жұмыстары жүргізілуде. Жанна Бисенова облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.